Сол күні жездем анама мен туралы мынадай әңгіме айтқан екен. Бөлмедегі оңаша анамды шақырған жездем: «Апа, қазір мен сізге өте ауыр әңгіме айтамын, бірақ сіз ашуланбаңыз. Мен бәрін өзім реттеймін, тек сіз келіссеңіз болды». Шошып кеткен анам сол жерде дауыс көтерген екен. Жездем сабырға шақырып: «Апа, қызыңыз Гүлдерайымның, менің есімім болатын, аяғы ауыр. Бір жігітпен кездесіп жүрген екен. Сол жігіт бүлдіріп тастап кетіпті. Өзіне қол салуға дейін барды. Әлі де сондай күйде жүр. Бәрінен де сіздердің естігендеріңізді қаламайды. Бір қызыңыздан айырылдыңыз ғой, енді тағы да қызыңыздан айырылу сіз үшін үлкен соққы. Егер қарсы болмасаңыз, мен Гүлдерайымды әйелдікке алғым келеді. Мүмкін болса, сол істі бүгін Гүлдерайым екеуміз оңашада шешсек, батаңызды беріңіз. Бұл жерде Гүлдерайымның ішіндегі сәбиінің еш жазығы жоқ. Жастықпен қателікке ұрынды. Мен ол қызды өмір бойы алақанымда аялап өтемін», деп еркек басымен анамның аяғына жығылған екен. Ал шарасыз анам не істерін білмей жылай беріпті. Бәлкім бізге қатал көрінгенімен, анамның жүрегі бізді жақсы көреді. Ұзақ ойланған анам келісіпті. Кезінде өзі де бір баламен үйінде отырды ғой. Менің де солай болғанымды қаламады сірә. Ол бөлмеден шыққанда маған бір түрлі көзбен қарағаны сол екен. Маған бір ауыз сөз айтпауының да себебі бар. Әккі жездем барынша мені өзіне қол салады деп анамды сендірген. Қарғыс атқан сол күні мен өзіме қол жұмсап ауруханадан бір-ақ шықтым. Әкемдей көрген адам арымды төгіп, әйел болуын сұрағанда бұл өмір мен үшін тозақ болып кеткендей көрінді. Полиция қызметкері келмей тұрып, дәрігердің қалтасына ақша тыққан жездем есімді жиған бойдан мені ол жерден әкетіп қонақ үйге апарды. Қайта-қайта кешірім сұрап, аяғыма жығылып, тіпті сүйетін айтқанда, мен одан қаншалықты жеркенетімді сол кезде түсіндім. Әлде ол түсінбейді ме, әлде білгісі де келмейді ме? Жасы менен әлде қайда 13 жасқа үлкен. Жасын қоя бердім. Әпкемнің топырағы кеппей тұрып, мынадай сорақы іс жасағанына түңіліп кеттім. Қонақ үйде мені қанша көндірсе де, еш уақытта жездемнің әйелі болуға келісім бермедім. Бұл қылығыма ашуланған жездем мені бопсалауға кірісті. «Жарайды, есік, әне кет. Бірақ есіңе сақта. Қай жерде жүрсең де, сол жерге барып, менімен бала кезден бастап көңіл қосты деп елге жария қылам. Сосын Ғайшаны өз қолымен буындырып, артынша өзім өлем. Өлер алдында бәріне кінәлі сен екеніңді хатқа жазып кетем. Ал ұмытып барам ғой. Сенің шешең маған әйелдікке беруге рұқсат берді. Кеше түні әдейі үйден кетті, бізді оңаша бірге болсын деп». Анамның рұқсат бергенін естігенде жүрегім тоқтап қала жаздады. Бір жағынан Ғайшаны өлтіремін дегені жаныма қатты батты. Мен амалсыз мына сөздерден соң жездемнің әйелі болуға келістім. Алайда 2 жыл тұрсам да төсекте бірге болмадым. Онымен бір үйде тұрғаным үшін қатты қиналғанымды ешкім түсінбеді де. Сол 1-2 жылда мен не көрмедім, Алла ешкімнің басына бермесін. Өмірден түгіліп кеткен мен бұл өмірді не үшін сүріп жүргенімді білмедім. Русланға соңғы рет амалсыз өтірік айттым. «Алло, жаным, қалайсың? Сенің даусыңды сағындым» дейді. Әпкем қайтқалы енді сөйлесіп тұрғанымыз ғой. Әпкемнен айырылдым. Жылап әрі қарай айта алмадым. Сәл өзіме келіп, енді мені іздеме, мен тұрмысқа шыққалы жатырмын, сау бол. Телефонды өшіре салдым. Сол күні кешке ұшақпен немесе көлікпен бе жездемнің үйіне жетіп келді. Жетіп келген Русланды терезеден көріп, өксігімді баса алмай жылай бердім. Жездемнің ол кезде аңдығаны мен, әрине. Есік алдындағы Русланға: «Гүлдерайым енді менің заңды әйелім» деп бақырып айтып тұр. Бұл сөзге сенбеген Руслан басын ұстап жерді жұдырығымен ұра берді. «Гүлдерайым, шықшы, жеке сөйлесейік» деп айқайлап қояды. Менің шығуға батылым бармады. Не айтамын, не деймін? Болса да мен ол ойлағанда енді пәк емеспін ғой.
Есік алдынан кетпеген Русланды жездем жұдырықтауға көшті. Әрі қарай терезеден қарауға жүрегім шыдамады.